Ақтөбе облыстық Сағи Жиенбаев атындағы жастар кітапханасының мәжіліс салында қаланың белсенді жастары, Ақтөбе облысының мемлекеттік органдарының өкілдері, еріктілер, үкіметтік емес ұйым өкілдері, жастар қоғамдық ұйымдары, жастар ісі жөніндегі комитеттердің белсенділері жиналды. Барлығы еріктілерді тарту және ұйымдастырудың әдістерін, еріктілерді белсенділігін арттырудың кезеңі туралы баяндады. Остановка. Радио. Радио, остановка. Учебный комитет. КДМ. Сарафанное радио. Очень, самый мощный, на самом деле, рекламный момент. Еще никто не отменял. Только мы говорим. Или тем молодерам, кто был. А? В автобусе. В автобусе тоже очень хорошо. Саму такое. В столбах. Особенно Инстаграм. Иногда бывает, что в интернете нет волонтера, который мне необходим. И такое тоже бывает. Тогда мы точечно ищем где-то волонтеров. Например, мне нужны были волонтеры-строители, которые должны были сделать ремонт. Я реально поехала в строительное училище, и там конкретно своими ножками ходила и на классных часах попросилась по воспитательной работе, как это правильно завучу называется, да? И там, куда она меня пускала, я туда заходила и говорила: ребята, такая-то деятельность. Ну да, я еще тренинги мини там проводила по волонтерству. Но я набрала 15 человек таким образом. А обошла 1000 практически, если в совокупности брать по всем группам. Но 15 были идеальных волонтеров, потому что они отремонтировали дом просто с нуля практически. Нам дали инструменты, а людей не было. Волонтеры подняли дом социальный. Айта кету керек, ДОС КЗ әлеуметтік волонтерлік орталығының қоғамдық бірлестігі, Қазақстан ұлттық еріктілер желісі серіктестігі, Қазақстан Республикасының азаматтық қоғам комитеті министрінің мемлекеттік әлеуметтік тапсырысының аясында еріктілер рөлін дамыту, арттыруға бағытталған шараларды жүзеге асыру жобасын іске асыруды бастап кетті. Если кратко говорить, то сегодня мы проводили... Қысқаша айта кетсек, бүгін біз мемлекеттік органдарға арналған еріктілік дегеніміз не, ол не үшін қажет, қоғамдағы рөлі қандай, қалай еріктілерді тәрбиелеу керек, еріктілерді қалай оқыту керек, және басқаруға қандай сипаттамаларға ие болу керек туралы курстарын өткізген болатынбыз. Іш жүзінде бәрі тамаша болды. Мен мұны тек жай команда емес, керісінше, бірін-бірі толықтырып тұратын достық атмосфера деп айталамын. Маған ересектерді үйрету ұнайды, олар өздерінің тәжірибелерімен бөлісет, Алақтөбеде көптеген керемет еріктілер бағдарламалары бар. Және олар өздерінің тәжірибелерімен ғана алмасып қоймай, сонымен бірге бірлескен жобаларды шығарады. Меніңше бұл өте керемет жоба. Ұлттық еріктілер желісі 2012 жылы ресми түрде тіркелді, бірақ заңсыз түрде 2 жыл бұрын өз қызметін бастаған болатын. Бұл ұйым болашақта жұмыс істейді. Еріктілер қызметінің әдістемелерін береді, халықаралық жобаларға қатысады және одан да өзге жобаларды қолға алуды көздеп отыр. Бұл еріктілер қызметінің инфрақұрылымын дамытуға бағытталған. Бірақ мен бұл басымдылықтың өңірлерді қолдауға бағытталғанын да ерекше атап өткім келеді. Бұл істің жақсы даму үшін және тұжырымдамаларының ауыстырылмауына бағытталған. Бұл тек қана еріктілерге арналған. Еріктілер ұйымы дегеніміз не екенін және адамдарға көмек қолын созу мәселесі жөнінде Нұрзер Мадиева баяндады. Біздің кейіпкерімізге әлемге деген көзқарасы дұрыс және мейірімді болу туралы оның анасы үйреткен. Мен өз жанұяммен бірге әр қашан көмек көрсетуге құштармыз. Осындай біздің игі істерімізді балаларымыз көріп, үлгі алса екен деймін. 2012 жылы мүгедек болып қалған кезде қызым осындай ортаны мен үшін іздей бастады. Клуб жайында үйде қызым айтқанда мен қызығушылық таныттым. Мен бұл клуб туралы білген жоқпын, өйткені бұрын бізде тек Тимур және оның командасы атты ұйым болатын. Енді ересек адамдардың еріктілер қатарында бола алатынын да түсіндім. Сонымен қатар адам өзінің мүгедектігіне немесе мүмкіндігі шектеулі болғанына қарамастан
көмекке үйе бола алады. Мен өте қуаныштымын және қызыммен бірге осы бағытта жұмысты ары қарай жалғастырмақпын. Бүгін жүгі жобада қатысуға шешім қабылдап, сертификат алдым. Барша адамдарды басқалардың мәселелеріне бей-жай қарамауға және мүмкіндігі шектеулі азаматтарға көмек қолын созуға шақырамын. Айдана Әбдісалам жастармен ұзақ уақыт бойы жұмыс істеп келе жатқан жас маман, тәжірибесі мол. Ол үнемі мұқтаж және мүмкіндігі шектеулі жандармен бірге етене жұмыс істейді. Әйтеке би ауданының ресурстық орталығының меңгерушісі бола отырып, еріктілер мәселесін жиі қозғайды. Бізде екі еріктілер тобы бар, біреуі шапағат және біреуі жүрекке еріктілер тобы. Еріктілер тобы өз еріктілерімен осы жылы құралды және де олар жаңағы аз қамтылған отбасыларға, ардагерлерге, мұқтаж жандарға өз көмектерін көрсетіп отырады. Яғни олар әртүрлі жағдайда мысалы үйлеріне барып, үйлерін тазалауға көмектеседі, болмаса дәрі-дәрмектерін апарып береді. Одан кейін және де ол жүректен жүрекке қайырымдылық тобы ауданда және ауданға қарасты ауылдық округтерде өздерінің қайырымдылық концерттерін ұйымдастырып, жаңағы мүмкіндігі шектеулі белгілі бір санаттағы мұқтаж адамдарға өз көмектерін қаржылай болсын, заттай болсын көрсетіп жүр. Ал Шапағат еріктілер клубы ол жаңағы мектеп оқушыларынан құралған, яғни біздің ауданның орталығында 3 мектеп бар, солардың оқушыларынан құралған, құрамында 54 оқушы бар және 3 үйлестірушісі бар. Және де осы еріктілер тобының қай мүшесі болса да аудандағы қандай іс-шара өтсін, соның барлығына белсенді өз үлестерін қосуда. Егер бір облыста еріктілер жұмысы ұзақ уақыт бойы жұмыс істеп келе жатса, екінші жағынан ол жаңадан ашылып енді ғана дамый бастайтыны белгілі. Бақытымызға орай өз уақыттарын еріктілерге арнауды қалайтын жастар әлі де бар. Мәселен, Данияр Аппазов Алға ауданының ресурстық орталығының кеңесшісі ретінде және туған жерінде еріктілердің дамуына өз үлесін қосып жүрген жан. Мен бұл волонтер болып бастаған себебім өзімнің жастар ресурстық орталығының кірмей тұрып, жұмысын бабын бастамай тұрып, өзім ерікті болғым келді. Және де көшедегі көмектесуге, мұқтаж жандарға, содан өзім содан бастадым волонтерлығымды. Алға ауданының бойынша осы жастар ресурстық орталығына кіргеннен бастап, мен волонтерлықты қолға алып, сол волонтерлықты жандандыра түстім. Ол маған дейін де болған жұмысты мен жандандыра түстім. Менің қазір волонтерлық тобында 30 бала бар. 30 бала бар. Біздер ол балалармен әрқашанда мұқтаж жандарға көмектесіп, үйлерін жинап беруге, ауыр жұмыстарын істеуге, біраз шаруаларына көмектесеміз. Және де жалғыз оған болмай, былай басқа да социальный проектілерге қатысып, әрқашанда осылай семинар-тренингтерге алып жүруге тырысамыз. Бүгінгі семинардан алған сабағым өте көп, көп-көп рахмет. Осындай семинар-тренингтерден волонтерлардың бар екенін Қазақстанда ұмытпаймыз. Қазақстанда осындай жандандыра түсіп атқандар. Бүгінгі семинарды өткізген ұжымға көп-көп рахмет. Бұған дейін де хабарлағанымыздай, Дос.кз қоғамдық бірлестігінің қоғамдық еріктілер орталығының Қазақстандағы ұлттық волонтерлік желісімен бірлескен жобаның мақсаты мемлекеттік қызметшілерге арналған оқыту семинарлары арқылы еліміздегі еріктілік қызметінің рөлін арттыру және дамыту, жастарды көптеп ерікті болуға, қоғамға мейірімді қарауға шақыру. Маңыздылығы да осы жөнінде Нұрбақыт атап өтсін. Бұл семинар бізде өте үлкен тәжірибе алмастық. Яғни еріктілер, яғни волонтерство қызметінің негізгі бағыт бағдарларын қандай мақсатта жұмыс жасау қажеттігін, қандай бағыттарда жұмыс жасау қажеттігін бізге толықтай түсіндірілді. Сонымен қатар ең қызықтысы бұл семинарда біздер өзге елдерден, яғни шетелдермен тәжірибе алмасқан өте тәжірибелі бізге тренер бергендіктен ол кісінің ойлары бізге ұтымды болды. Себебі мысалға айта кетсек, біздің қазіргі таңда Қазақстанда дамып жатқан еріктілер волонтерствоның қызметі США мен
яғни Нидерланды, Корея сияқты үлкен мемлекеттердегі волонтерсалардың қызметімен салыстыра түрде түсіндіре алды. Яғни мысал айтып кететін болсақ, Нидерланды, Корея елдерінде еріктілер, яғни волонтерсала қызметіне күттай кездерінен бастап, бақыттап, сонымен тәрбиелейді. Ал кейбір елдерде, яғни США-да, еріктілер өзінің студент, яғни диплом алу үшін белгілі бір талаппен 100 сағаттық еріктілер қызметін жасау керек екен. Сол арқылы олар өздерінің дипломдарын қолына алады. Егер де олай болмаған жағдайда белгілі бір тағы да басқа тәжірибелер алмасумен өтейді екен. Сондықтан да бұл біздің еліміздегі де дамып келе жатқан бұл қызметтің өте белсенді қарқынды даму үстінде әрине қазір. Өте қолайлы тәжірибе деп ойлаймыз. Алдағы уақытта біздер осы Ақтөбе облысында да еріктілер қызметін осы алған тәжірибелерімізбен бөлісе отырып жақсы жағына шыңдаймыз деп ойлаймыз. Ақтөбенің Дар еріктілер клубы өткен жылы өзінің 10 жылдығын атап өтті. Біздің шаһарымыз үшін бұл әжептәуір мерзім десе болады. Бүгінгі таңда клубта 100-ден астам адам бар. Дар еріктілер клубы Ақтөбе қаласындағы сал ауруына шалдыққан азаматтардың қоғамдық қолдау қорының негізінде құрылған. Әйтсе де еріктілік негізі 1999 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Аталмыш ұйымның басшысының айтуынша, еріктілер мақсатты түрде қоғам мүшелерімен жұмыс жасау тиіс. Помогать им реабилитироваться, помочь им физически. Оларды оңалтуға, физикалық және психологиялық тұрғыдан көмектесуге атсалысамыз. Біз мүгедек балалармен жұмыс жасаймыз. Яғни олармен бірге ән айтуға және өзге де өнерді игеруге тырысамыз. Оларды оқытамыз, білімге деген құштарлығын оятамыз. Өйткені кейбір балалар өздері үйден сабақ алады. Сондай-ақ біздің клубпен бірге жеңіс жобасы да жұмыс істейді. Аталмыш клубта Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне, тыл еңбеккерлеріне көмек көрсету көзделген. Біз Ақтөбе қаласының жастарының белсенді мүшелері болып табыламыз және қаланың барлық іс-шараларынан қалыспауға тырысамыз. Еріктілер тақырыптары бойынша өткен семинарда Дар клубының жастары шабыттанып, өз қамқоршыларымен бірлесе қажетті тауарлардың тізімін алып, еңбек ардагерлеріне, логистикалық қызметкерлерге және еңбек майданының ардагерлеріне келіп қайтты. Олар жиі үйге көмектесуге, тамаға келуге және жағымды әңгімелер тыңдап, шай ішуге келіп тұрады. Құрметті балдарым, бізде сияқты старый кемпірлерге, одинокий қалған, жетім қалған кемпірлерге осындай ұйым ұйыстырып, тамақтар әкеліп, қабығы жағып отырғандағы бірінші рахмет айтам. Мына келе жатқан мейрамдарға, пожелу праздниктерге отырып, соларға жақсылық айтайын депті. Мен өзім 34-ші жылы тудым. 10 апреля, 84-й кончила, 85-й пошла. Моя әкем Витебске облыста погиб на фронте. 1943 году. Мы 4 детей осталось. Сейчас во время осталось 2 сестры только. Брат умер недавно. Витебская область, село Карпат, помню, памятник есть. А содан бері келе жатырмыз. Келе жатқанда мен оқуға бардым, Акплактике билеушілікше. Жетім болғасын тамақ анау әкелетін кісі болмады. Заочный активностьке көп просветке кірдім. Сонан мен 12 год за клубом работала. И она много гостиницы, вот так и работала, да, стыдом. Я не такая сексим без кишка, вот там, во время шала с галтером. Скимлю. Кузьма урам. А я, Кузьма урам. Ну, ардагерлер помогать этот, рахмет им. Мына бала кездедің құрылған ұйым өте жақсы помогать етеді. Жалғыз өзіміз мейрамдарда, праздникте, 8 ноябр баяғыша советский бұластағы. Сосын мына айт, құрман айт, вот такой время тяжелый, отырамыз. Куда уже старая, концерты люблю. Равиля Оразалина Орынбор облысының тумасы. Оның әпкесі күйеуге шығып Қазақстанға келген. Ақтөбе қаласының мәдени ағартушылық мектебіне оқуға түсіп, осында қалды. Алғашында Ойыл ауданында, одан кейін облыстық филармонияда жұмыс істеді. Ал зейнеткерлікке химия заводында қызмет атқару барысында шықты. Сол химзаводтан пенсияға шықтым. Ну ничего, химзаводтың директорына спасибо. Анда-санда пожилой праздникте ақша беріп тұрады шамалап, гүл береді, бәрі де сыйлайды. Свои ардагер, труд фронт дейді,
медалдарын беріп жатыр. Ну, вообще сіздердің бәріңізге рахмет. Мына жас балдарға особый мына вот волонтерға особый внимание уделяет хорошо. Заведующийна осында келіп мына карточкасы журналистер мына бірге жүрген балдар азықтарына келіп тасып біздерді прямо қуантып кетеді. Сол уақытта мен неғылға өзімнің ромтама қазіргі уақытта құран оқиым таспиқ санаймын деп отырам, аяғым ауырады. Менің краткі содержанием сол. Ал сіздерге айтатыным жортан сайын жолдарын қыдырата жолдастарым болсын, журналистерім мынау түсіріп атсыңдар, сіздерге мен бақыт тілеймін. Равиля әжей бүгін жастардың өзіне келгеніне өте қуанып отыр. Жылы әңгімелесуден және бірлесіп суретке түскеннен кейін дәстүр бойынша ақжаулықтана батасын берді. Құдай тағала өмір берсін, қызықты тұрмыс берсін, біз сияқты зейнеткер болсын деп батамды беремін. Равиля Оразалинамен қоштасқан кезде еріктілер келесі кезектегі мекен жайға аттанды. Мұнда Ақтөбе облысының құрметті азаматы, еңбек ардагері Прихно Александр Федоровичтің отбасы күтіп тұр. Жеңіс жобасы жалпы республика бойынша жүзеге асып жатыр. Ол Самұрық Қазына Траст ұлттық қорымен және Астана қаласындағы ұлттық еріктілер желісінің бастамасымен жүзеге асып отыр. Бұл жеңіс жобасының, яғни атап тұрғандай, негізгі мақсаты Ұлы Отан соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлеріне қолдау көрсету. Яғни еріктілердің көмегімен оларға барынша қолдау көрсетіп, құрмет көрсетіп, әсіресе жалғыз қалған және де әлеуметтік осал топқа кіретін үлкен, яғни біздің ардагерлерімізге қолдау көрсетіп, рейд ұйымдастыру арқылы оларға жүйелі түрде барып, қандай да бір мұқтаждық қажеттіліктерін көмектесіп, яғни сондай бойынша тұрмыстық деңгейде көптеген сұрақтарына көмектесу мақсаты. Жалпы осы жылы, 2018 жылы осы жоба аясында Ақтөбе қаласы бойынша 45 Ұлы Отан соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлері қамтылатын болады. Және оларға жүйелі қызмет көрсетіледі, яғни қолдау көрсетіледі. Бұл жоба, яғни жыл бойы жүріп жатады үздіксіз. Және де осы жоба аясында еріктілер мен біздің ардагерлеріміздің арасында өзара сондай қарым-қатынас, достық қарым-қатынас орнады. Және олар қандай да бір мұқтаждықтар болған кезде тікелей бізге хабарласу арқылы яғни көмек сұрайды. Гауһар Жұмағазиеваның 10 жылдан астам тәжірибесі бар ерікті. Оның айтуынша, еріктілік бұл игі іс. Кез келгеннің қолынан келе бермейді. Ол жастарды өз қатарына қосылуға шақырады. Бұл жобаға өте жақсы баға берем. Мен өзім тәжірибесі бар ерікті болып табылам. 10 жылдан асты. Және қазіргі кезде мен осы еріктілік қызметті, яғни координатор ретінде кәсіптік тұрғыда жүзеге асырып отырмын. Яғни көптеген студенттерді колледждің жоғары оқу орындарының студенттерін бағыттап, еріктілік қызметтің жан-жақты бағытында оларды жұмыстарын үйлестіріп, сол бойынша, яғни қоғамдық негізде жұмыстанып отырмын. Сонымен қатар тыл ардагері Рита Прихно еріктілерге шын жүректен алғысын білдіріп, ізгі тілектерін де жеткізді. Біз Александр Федорович екеуміз зейнеткеріміз. Сәуір айында біз осы үйде тұрып жатқанымызға 60 жыл болады. Бұл үйге біз қоныс таңбас бұрын ата-анамызда мұра ретінде қалды. Еріктілер барынша көмектесіп тұрады. Үйде жөндеу жұмыстары, құрылыс жұмыстары, верандаларды, қақпаларды бояйды. Қыста қар аршиды. Біз көмек қолын сұраған кезде олар әрдайым көмекке жетіп келеді. Тіпті азық-түлікке дейін алып береді. Алғысымыз оларға шексіз. Жеңіс жобасы екінші дүниежүзілік соғыстың ардагерлері мен тыл еңбеккерлерін қолдау арқылы жүзеге асырылады. Өнімдер мен дәрі-дәрмектерді сатып алу, үйді жөндеу жұмыстары, аулада тазалық шаралары, қоршаулар орнату, қақпалар орнату және басқа да кескіндеме, шөп шабу және тағы басқа жұмыстарды атқарады. Бірақ ең бастысы, жастардың айтуынша, бұл кездесулер жылулық пен махаббатқа толы. Олар екінші дүниежүзілік соғысының куәгерлерінен сұрапыл заманның қиындықтары туралы естиді. Сондай-ақ, кейіннен елдің қалай қайта құрылғандығы туралы ақпарат алады. Жалғызбасты қарт адамдардың өмірлері бір сәтте бақытқа, қамқорлыққа және керемет көңіл күйге толы. Есіңізде болсын, әр адам еріктілер қатарына қосыла алады. Бұл туралы толық ақпаратты экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшасынан к
көруге болады.